Министр Бозымбаевтың бірінші басқарған нысаны Шымкент мұнай өңдеу зауыты болды. Мұнда қазір жаңғырту жұмыстарының бірінші кезеңі аяқталып, изомерлеу қондырғысын қосу реттеу процесі қарқынды жүруде. Нысан іске қосылғаннан кейін К4 КБС экологиялық кластағы жоғары октанды бензиндер мен дизель отыны алынады. Жоғары октанды бензин өндіру жылына 460 мың тоннаға, дизель отынын өндіру 226 мың тоннаға, авиа отынын өндіру 27 мың тоннаға артады. Министр мұның бәрін жеделдетіп бітіруді тапсырды. План перед вами, перед Казахстаном 71 января 2018 года. Но вы должны раньше запустить, отработать, чтобы в 2018 году все четко было. Шымкент мұнай өңдеу зауытын жаңғырту жобасы бойынша 11 технологиялық қондырғыны және жалпы зауыт шаруашылығының 29 нысанын салу және қалпына келтіру қарастырылған. Мұның бәрі есеп беру жиынында белгілі болды. Қазір еліміздегі 3 мұнай өңдеу зауыты мұнай өнімдерінің жалпы жылдық көлемінің 30% өндіреді. Егер бағаларды айтсақ, егер өзіміздің мұнайымыздан осы 100% қамтамасыз етсек осы зауыттарды, егер өзіміздің бензиніміз шығарылса, егер дизель отын шығарылса 100%, әрине бағаға әсерін еткізетін факторлар көбірек болады біздің жағымызда. Келесі жылдан бастап бізде, егер жаңғырту мәселелерін бәрін бітірсек биыл жалпы айтынғы, сонда бізде артығымен 2 миллионнан астам 92-ші бензин шығарылатын болады. 2 миллион соны экспортты бастаймыз деп өзім ойлаймын. 1985 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Шымкент мұнай өңдеу зауытындағы жаңғырту жұмыстары аяқталғаннан кейін зауыттың өндірістік қуаты жылына 6 миллион тонна мұнай өңдеуге жетеді. Жәнібек Нұрыш, Бауыржан Жүсіп, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.